Бата. Ал қарақтарым, ұлы көш байсалды болсын. Жортқанда жолдарың болып. Адал ниет, жақсы тілек білдірудің ұлттық дәстүрі. Дастархан басында, түрлі жиын тойларда тағы басқа адам өмірінде кездесер ірілі ұсақты қуаныштар кезінде той, қуаныш иесіне арнап қол жайып бата беріледі. Сондай-ақ қиын сапар, алыс жолға аттанған азаматына ақ жол тілейтін халқымыздың ежелден келе жатқан кең таралған дәстүрлерінің бірі. Бата беретіндер көбіне көпті көрген ақсақалдар мен кемеңгерде дуалы ауызды билер болып келеді. Бата қысылғанда қуат, қиналғанда медет беріп, әрбір іс-әрекетіңе даңғыл жол ашып, бәле жаладан қорғайды деп есептелген. Бата көзі тірілерге ғана емес, әруақтарға да жасалған. Батамен ер көгерет, жаңбырмен жер көгерет деп халқымыз текке айтпаған. Батаның да қисыны айтылатын, айтылмайтын жері болады. Қуаныш пен тойдың ретіне қарай соған лайық бата тілегі болады. Бата қазақ фольклорының дербес шағын жанры және тұрмыстық салт жырлары ретінде қарастырылады. Ұйқасты, ырғақты болып келетін тұрақты образдарға негізделген бата халқымыздың жақсылық пен жамандық, адалдық пен арамдық, обал сауап турасындағы моральдық этикалық түсініктерінің айғағы іспетті.